Петропавлда көп қабатты үйлердің аулаларда тазартылып жатыр. Өйткені қалың жауған қар көктемде ерісе, үйдің жертөлесіне су кіріп кетуі мүмкін. Жалпы, қазіргі күні шаһарда 1000-нан астам көп қабатты үй бар. Онда тұрып жатқан адамдардың шамамен тең жартысы қар тазалау жөнінде ескертілген. Қалалық тұрғын үй қатынастары бөлімінің мамандары 550-ден аса пәтер иелері кооперативі өкілдеріне хабарландыру беріпті. Сондай-ақ мамандар жекеменшік нысан иелері мен үй тұрғындары аулаларындағы қарды наурыздың 10-на дейін тазартулары тиіс дейді. Егер тараптар орны орындамаған жағдайда жауапқа тартылып 20-дан 100 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін айыппұл төлейді. Биыл қар көп жауды, сол себепті көп қабатты үйдің жертөлелеріне су кіріп кету қаупі бар. Біз 570 пәтер иелерінің кооперативі өкілдеріне қарды тазалау қажеттігі жөнінде хабарлама бердік. Қазіргі күні 15 үйдің ауласы тазартылды. Тұрғындар оны өз күштерімен атқарулары тиіс. Полицейлермен бірге аулаларда рейд жүргізетін боламыз. Ескертуді орындамағандарға айыппұл салынады.